Тәубе қалай қабыл болады? Тәубе туша мына төрт нәрсені орындауы қажет. Жасалған күнә немесе дұрыс емес әрекеттерді тоқтату. Тоқтату не үшін қажет? Егер пенде өзін күнәлістен тоқтатпай, ары қарай жалғастыра берсе, ол тәубе болып есептелмейді. Өткен өмірінде жасаған күнәларына өкіну. Өкіну не үшін қажет? Егер пенде жасаған күнәларына өкінбесе, сол ісіне көңілі бар деген сөз. Бір нәрсеге көңіл бөлген адам, соны жасау ықтималы бар болған үшін де тәубе жасаған болып есептелмейді. Жасаған күнәлері мен соған ұқсас нәрселерге мүлдем жақындамау. Ол не үшін керек? Себебі, күнә жасап болып тәубе еткен соң, оны тағы жасауға ниет ету де дұрыс емес. Алладан қорқу. Қорқу адамға тәубе етуді және ол нәрсені доғарудан өзге жол жоқ екенін ескертеді. Әй иман келтіргендер, Аллаға шынайы түрде тәубе етіңдер.